Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Қарағандыда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында әлеуметтік медициналық зертхана ашылды. Тәулігіне шамамен 2000-нан астам ПТР тест қабылдайтын жаңа нысан заманауи қондырғылармен жабдықталған. Бұл диагностика сапасын одан әрі арттырады дейді мамандар. Мұнда жылына 800 мыңға жуық зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Ең бастысы, мемлекеттік тапсырыс бойынша талдауларды тегін тапсыруға болады. ПЦР, он уже конкретно дает. ПЦР тест нәтижесі сіздің бойыңызда COVID-19 вирусының бар жоғын нақтанықтап береді. Ал жедел тест G және M иммуноглобулин деңгейін анықтайды. Яғни ағзаның қаншалықты зақымданғанын көрсетеді. Дәлірек айтсақ, сізде індет енді басталып келеді. Немесе сіз бұған дейін ауырып, бойыңызда антидене қалыптасқан. Павлодар облысының санитарлық-эпидемиологиялық дәрігерлері тұрғындарды қол алысудан бас тартуға шақырды. Мұндай ереже облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысына енген. Бұдан бөлек жөтелу мен түшкірудің де этикасы сақталуы тиіс. Жұқпалы індеттің таралуын болдырмау үшін қарапайым тазалық нормаларын естен шығармаған абзал дейді мамандар. Қазір аймақтың эпидемиологиялық ахуалы тұрақты, бірақ арқаны кенге салуға болмайды, сондықтан халық көп шоғырланатын орындарға баруға тыйым салынды. Кинотеатрлар әзірге жұмысын бастаған жоқ. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, қол алысуды шектей тұруымыз керек. Өздеріңіз білесіздер, коронавирус инфекциясының алдын алу мақсатында осындай шектеулер жасалып жатыр. Медициналық масканы тастамай кию өте маңызды. Мұның бәрі ұсыныс түріндегі шаралар, оларды үнемі бақылауда ұстау мүмкін емес. Шығыс Қазақстан облысындағы Тұғыл ауылының тұрғындарын тәуліктік стационардың жоқтығы қинап тұр. Ауылдық аурухана былтыр дәрігерлік амбулаторияға оңтайландырылған еді. Содан бері берекеміз кетіп, табан астында ем қабылдау мұң болды дейді Тұғыл тұрғындары. Өйткені ауыл халқы аура қалса, анау 60 шақырым қашықтағы аудан орталығы Ақжарға сабылуға мәжбүр. Кейде көлік таппай сарсаңға түседі. Немесе сырқаты асқынып, тұрғындардың жол жүруге шамасы болмайды. 5000-ға тарта түтіні бар елді мекенге бір аурухана неге көптік етті деген ауылдықтар әлі де үкіметтен үмітін үзбей отыр. Тым болмаса күндіз жатып емделетін бір орын болса дейді. Ауылда көп балалы немесе жарымжан балалы отбасы көп. Ал ауырған кезде орталыққа таксимен қатынауды қалтамыз көтере бермейді дейді Тұғыл жұрты. 5000-4000 халқы бар жерге стационар болып керек. Бірақ бізде неліктен жоқ. Сол себебін білмейміз. Себебін соны бізге түсіндіріп, айтатын кісі бар ма? 5000 халықтың мынау тұрылдап, ұжы жан айқайы десем де болады. Шалғай ауылдағы халықтың мұң мұқтажына сала басшылары не дейді? Бұл сұрақтың жауабын тілшілеріміз анықтайтын болады. Батыс Қазақстан облысында санитарлық талаптарды сақтамағандар қатаң жазаланады. Өкінішке қарай, аймақ тұрғындары арасында тығылып той томалақ жасау әлі де тыйылмай отыр. Ал қатерлі індетке қатысты деректер көңіл көншітпейді. Шектеу шаралары белгіленген кезеңде өңірде 47 адам коронавируске шалдыққан. Науқастардың дені егде жаста. Сонымен қатар, ауруды өзге елден жұқтырып әкелетіндер де аз емес. Тек қазан айында ғана Ресей шекарасы арқылы облыс аумағына 11 мыңдай адам келген. Солардың тек 2000 жарымынан ғана қауіпті вирус жұқпасына сынама алыныпты. Жұртшылықтың той томалаққа әуестігі аурудың таралуына әкеледі. Көптеген мейрамхана мен дәмхана иелері бірнеше мәрте осындай келеңсіз жағдайға жол берген. Сондықтан тәртіп бұзғандарды қатаң жазалаймыз дейді жедел штаб мүшелері. Есіктерді сындырып, құлпыларын кіруге мәжбүр боламыз. Енді ертең ешқандай реніш болмасын. Осындай тойларды ортасынан тоқтатамыз. Әрине штраф төлейді, кісілер ойлайды, ол штраф төліп сайымыз болды. Ең бастысы мына тойлерінің, жастардың өмірінде қандай естелік қалады ертең. Осы тойды ортасынан доғарсақ. Қатаң шараларды қолданамыз, осындай кісілерге кафе, ресторандардың жұмысын тоқтатамыз. Өткен тәулікте 10 адам коронавирустық инфекция белгілері бар пневмонияға шалдыққан. Өкінішке қарай бір науқас қайтыс болды. Ал 17 адам жазылып шықты. Бұл туралы мәлімет коронавирус 2020 сайтында жарияланды. Бұл коронавирустық инфекциядан қазір 3088 адам емделіп жатыр. Оның 248-і бала. 115 науқастың жағдайы ауыр. 16 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған деп хабарлады Денсаулық сақтау министрлігінен.
Қолында ПТР-тест анықтамасы жоқ жолаушыларды ұшаққа отырғызған әуе компанияларына әкімшілік шара қолданылады. Өткен түнде коронавируске қарсы тесттің нәтижесі жоқ 42 адамды бортқа кіргізген үшін кей әуе компанияларына тиісті шара қолданылады. Атап өтейік, бүгіннен бастап өзге мемлекеттерден елімізге келетін азаматтарда ПТР-тесттің анықтамасы болмаса, олар ұшаққа отырғызылмауы тиіс. Мұндай талап тек сырттан келетін рейстерге қатысты. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысында осындай тиісті өзгерістер енгізілді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейесус әлемдік қауымдастықты коронавируспен күресте шыдамды болуға шақырды. Сақтық шараларын сақтау арқылы қауіпті вирустан арылу мүмкін екенін де еске салды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дабыл қағатындай жөні бар. COVID-19 қайта өршіді. Өткен тәулікте қауіпті инфекцияға шалдыққан науқастардың саны пандемия басталғалы жаңа рекорд орнатты. Қазір Еуропа мен Солтүстік Американың кей ауруханасында бос орын жоқ. Үйден жұмыс істеу, қашықтан білім алу, отбасылық мерекелердің атап өтілмеуі және жақындарымыздың жерлеу рәсіміне қатыса алмау бәрімізде қажытты. Алайда бір жағдайға түсіністікпен қарауымыз керек. Шыдамдылық танытуға тура келеді. Өзге амал жоқ. Коронавирус індетінің таралуы Еуропа елдерінде қарқын алып барады. Әсіресе Франциядағы жағдай күрделі. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, онда бір тәуліктің ішінде 50 мыңнан астам адам індеттің әлмегіне іліккен. Еуропада коронавируспен күрес әлсіреп тұр. Кейбір саладағы жұмыс қожырап кетті. Науқастардың саны күн санап артып барады. Жағдайды қатаң бақылауға алу үшін шұғыл тиісті шаралар қабылдануы тиіс. Бельгиядағы эпидемиологиялық ахуалда мәз емес, онда коронавируске шалдыққан науқастардың жалпы саны 10 мыңнан асты. Өңірде жан басына шаққандағы өлім жетімнің әлем бойынша ең жоғары көрсеткіші тіркелген. Билік аймақтағы барлық жоғары оқу орнын, мәдени және діни ғимараттардың жұмысын уақытша тоқтатты. Италияда да вирус диспермит тұр, алайда жергілікті биліктің шектеу шараларын қатаңдату туралы шешіміне италиялықтар наразылықтан тып ереуілдетіп жатыр. Турин қаласында жиналған жұрт үкіметтен барлар мен мейрамханалардың жұмысын жалғастыруын талап етті. Наразылық акция тәртіпсіздікке ұласты. Ереуілшілерді полиция көз жасаурататын газбен тарқатпақ болған. Ақштағы жағдайда мәз емес, жергілікті билік кей өңірде коменданттық сағат енгізді. Сонымен қатар саябақтар мен қоғамдық орындар 2 аптаға жабылды. Хорватияда COVID-19-ға шалдыққандардың саны артып барады. Ауруханадағы орын тапшылығынан Загреб қаласының билігі спорттық аренаны дала госпиталіне айналдырды. Сыйымдылығы 400 орындық мекемеде ауруы жеңіл немесе орташа деңгейдегі науқастар ем қабылдайтын болады. Айта кетейік, өткен аптадан бері Хорватияда күніне коронавирус жұқтырған 2000-ға жуық науқастар анықталуда. Ресейде жалпыға бірдей маска тағу режимі енгізілмек. Бұған аймақтағы эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауы себеп. Енді ресейліктер қоғамдық көлікте, такси, жедел саты, саябақ пен өзгеде халық көп жиналатын жерде бетперде тағуға міндетті. Ал кафе, мейрамхана мен өзгеде ойын-сауық мекемелер түнгі 11-ден таңғы 6-ға дейін жұмыс істемейді. Жаңа ереже ертеңнен бастап күшіне енбек. Иранда карантиндік шектеулердің мерзімі қарашаның 20-сына дейін ұзартылды. Ел астанасы Тегеранда мектептер, мешіттер, дүкендер мен мейрамханалар жұмыс істемейді. Індеттің өршіген сонша кейбір өңірде ауруханалардағы орын жетпей жатыр. Дәрігерлердің айтуынша ел аумағында әр 4 минут сайын өлім жітім тіркеледі. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері егер халық санитарлық қауіпсіздік шараларын сақтамаса, күн сайынғы өлім саны 600-ге дейін өсуі мүмкін деп ескертті. Соңғы бір тәулікте Иранда 6 мыңдай науқас анықталды. Ал жалпы ел бойынша бұл ауруды жұқтырғандардың саны 570 мыңнан асып кетті. Ал Иракта індеттің беті қайтпай тұрғанына қарамастан мейрамханалар мен дәмханалар ашылды. Қонақ үйлер мен мейрамханаларға тиісті қауіпсіздік шараларын сақтап, жұмыс істеуге рұқсат берілді. Қазір бұл елде күн сайын COVID-19 дертін жұқтырған мыңдаған адам анықталып жүр. Ирак денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, індет басталғалы елде 450 мыңнан астам адам бұл ауруға шалдыққан. 10,5 мыңнан аса науқас көз жұмды.
Жақында ғана бізде қатан карантин тәртібі болды. Ешқайда шықпай үйде отырдық. Ал бүгін мейрамханаға келгенімізге қуанып отырмыз. Қауіпсіздік шараларын сақтасақ, вирусты жеңе аламыз деп ойлаймын. Алғашында жұрт мейрамханаға баруға қорқатын. Қазір біртіндеп қорқыныштары сейіле бастады. Келушілер қауіпсіздік шараларын сақтап, маска тағып жүр. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретіндеріңіз. Үкімет отырысында ауыл аймақты сумен қамту мәселесі қаралды. Алдағы 5 жылда ауыл халқы толық таза сумен қамтамасыз етіледі, дейді министр Бейбіт Атамқұлов. Елде зәру су айдан табылды. НАСА ғалымдары айда судың молекулаларын тапты. Жарнамадан соң айтамыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев твиттердегі парақшасына көк байраққа қатысты пікір білдірді. Парламенттің бірқатар депутаттары мен патриот азаматтардың еліміздің мемлекеттік рәміздерін атап айтқанда Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын кеңінен қолдану туралы ұсынысын қолдаймын. Қолданыстағы заңнамада туымызды пайдалануға қатысты шектеулер бар. Мысалы, пәтерлердің балконына немесе үйлердің қабырғасына ту ілуге тыйым салынған. Заңнамалық және нормативтік актілерді ең алдымен мемлекеттік рәміздерді пайдалану қағидаларын қайта қарау қажет деп жазды президент. Үкімет басшысы Асқар Мамин мен ақш сауда министрі Уилбер Росс Қазақстан-Америка әскерлік кеңесінің онлайн ашылу рәсіміне қатысты. Премьер-министр Америка Құрама Штаттары еліміздің ірі экономикалық, сауда және инвестициялық серіктестерінің бірі екенін атап өтті. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары ақштан тікелей инвестициялар ағыны 53 миллиард доллардан асты. Премьер-министр Қазақстан экономикасының қалпына келтіру бағытына шығуына орай әлем нарықтарындағы қазіргі дағдарыс аясында үкіметтің америкалық өндірістерді тарту бойынша жұмыстарды күшейтуге ниетті екенін жеткізді. Өткен 9 айда еңбек бағдарламасына 500 мыңға жуық адам қатысқан, көбі карантин кезінде табысынан айырылғандар екен. 190 мың адам бірден жұмысқа орналасқан, 68 мың жұмыссыз кәсіпкерлік негіздерін оқыған. 40 мыңға жуық адам жеңілдетілген несие және грант алып кәсібін ашыпты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, өз ісін бастағандар 10200 жұмыс орнын ашқан. Сондай-ақ мемлекет субсидиялаған жұмыс орындарына 195 мың адам тартылған. Жұмыспен қамтуды жол картасы аясындағы жобалардың 63% аяқталған. Шығыс Қазақстан, Жамбыл және Қостанай облыстарында бұл шаралар аяқталуға жақын, ал Алматы, Атырау мен Елордада жол картасының жобалары әлі де жалғасады. Үкімет басшысы Асқар Мамин жұмыспен қамтудың жол картасын жаңартуды тапсырды. Дағдарысқа қарсы қабылданған шараларын іске асыру халықтың жұмыспен қамтуын сақтауға ықпал етті. Жұмыспен қамту жол картасы қазақстандықтардың көбіне жұмыспен табысына сақтауға септігін тегізді. Елеулі әлеуметтік экономикалық тиімділігін көрсетті. Жол картасының жобаларын іске асыру үшін қажет тауарлардың жұмыстар мен қызметтердің шамамен 90% отандық өндірушілердің сатып алынды. Жұмыспен қамту жол картасының шеңберінде шамамен 6600 әлеуметтік коммуналдық және көліктік инфрақұрылым объектісі салынып реконструкцияланды. Жобалар аяқталған соң сабақтас салаларда шамамен 100 мың жұмыс орны құрылатын болады. Жалпы жұмыспен қамтудың қолдау шараларын іске асыру қарқыны Атырау, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қызылорда облыстарында, Нұр-Сұлтан және Шымкент қалаларында өте жақсы. Әкімдіктер жол картасының жоспарлы көрсеткіштеріне қол жеткізу бойынша жұмысты жандандырсын. Қостанай, Жамбыл және Павлодар облыстарында ауыз сумен қамту деңгейі төмен.
Алматы, Атырау және Қызылорда өңірлерінде де таза су жетпеген ауылдар бар. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша жоспарланған жұмыстарды кейінге қалдырмай тезірек тиімді шаралар қабылдау керек, дейді министр Бейбіт Атамқұлов. Осы орайда мемлекет басшысы да нақты тапсырма берген еді. Бүгінгі үкімет отырысында осы сумен қамту мәселелері қаралды. Қазір орталықтандырған сумен жабдықтау көрсеткіші 92,6%-ке жеткен. Ауылдарды сумен жабдықтау жүйесін дамытуға жыл сайын 100 миллиард теңге бөлінеді. Биылдың өзінде республикалық бюджеттен 113,6 миллиард теңге бөлініп, 303 жоба іске асуда. Нәтижесінде бұрын таза су болмаған 37 ауылдың халқы сапалы суға қол жеткізеді. Сумен жабдықтау және су бұру мәселелері үкіметтің стратегиялық міндеті болып табылады және халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға тікелей әсер етеді. Жалпы елде орталықтандырылған сумен жабдықтау қалаларда 97,2%, ауылдарда 86,4%-ды құрайды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 2025 жылға қарай халықтың 100% сумен жабдықтау қызметін қамтамасыз етіледі. Осының арқасында біз халықтың сапалы ауыз суға қол жеткізу мәселесін толығымен шешеміз. Ауыл аймақты сумен жабдықтауға мониторинг жүргізу мақсатында интерактивті карта іске қосылды. Онда бірнеше параметр бойынша нақты жағдай көрсетілген. Бұл туралы үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов айтты. Сондай-ақ осы саладағы орталық және жергілікті атқарушы органдар арасындағы құзыретті бөлу бойынша заң жобасы әзірленді. Заң жобасы өңірлерді сумен жабдықтауға арналған субсидияны бөлуді тездетеді. Әр облыстық әлеуметтік-экономикалық дамуын ескере отырып, бір текше метр су үшін халықтың төлемін реттейді. 2019 жылы Ақбұлақ бағдарламасы мен салынған су құбырының қызығын көре алмай отырмыз. Бұл Түркістан облысы Кентау қаласына қарасты Теке ауылы тұрғындарының жанайқайы. Ауылға таза су жеткізетін нысанның құрылысы әлдеқашан біткенмен, жұртшылық әлі ауыз суға жарымай отыр. Үшқайық ауылдық округіне қарасты Теке елді мекенінің тұрғыны Озипа Төребаева осыдан 2 жыл бұрын ауылға таза ауыз су келетінін естігенде қатты қуанғанын айтады. Алайда қуанышы көпке созылмапты. Өткен жылы берілуі тиіс су әлі жоқ. Ауласынан құдықта қазып алған, бірақ оның суы ішуге жарамайтындықтан тіршілік нәрін тасып ішіп отыр. Су ашып болғаннан кейін іше алмай отырмыз. Ішуге тұзды. Суды екі үйден ары тасып ішеміз. Ол тасып ішкен суымыз шақ келмейді. Амал жоқ, сонымен отырмыз. Осы қашан бізге су келер екен, тұщы су деп күтіп отырмыз. Оның үстіне жаңағы агрот ексек, агротымызда қуыратып жіберетін. Сөйтіп іше алмай, ек алмай отырмыз. Тек мал ішуге ғана жарайды. Бұлайынша еш нәрсеге жарамайды. Ауыл тұрғындары су жинайтын нысанның құрылысы 2019 жылы аяқталып, Кентау қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мемлекеттік мекемесі қабылдап алғанын айтады. Бірақ белгісіз себептермен әлі күнге дейін іске қосылмапты. Таза ауыз су құбыры тұрып, тіршілік нәрін тасып ішуге мәжбүрміз, дейді ашынған жұрт. Бірде бір халық су ішіп жатқан жоқ, пайдаланған жоқ уже. 2 жыл болды, тұр қаңырап бос тұр қазір. Трубалардың бәрі шіріп жатыр. Ауылдың 80%-ның бүйрегі ауырады, асқазан ауырады құмнан. Нас судың рахатын көріп жатқан жоқ мүлдем. Бұл жоқ кезде ескі линия болған, бұрын кеңес үкіметінен қалған. Ол суды сес мамандары кеп құрамда сынап көп, ішуге жарамсыз дегеннен кейін осын салған болады. Ауыз судың әлегімен Кентау қалалық әкімдігіне бардық. Ондағылар мәселенің басқа да екенін айтады. Ауыз судан кейін Теке ауылына газ құбыры тартылған. Сол мердігер мекеме газ құбырын тарту барысында ауыз су құбырын бірнеше жерден үзіп кеткен. Соның салдарынан тіршілік нәрі тұрғындарға өз уақытында жетпей отырған көрінеді. Газ құбырын жүргізіп жатқан мердігерлер анықталып, осы қараша айының соңына дейін қалпына келтіруге ықпал жасаймыз. Газ құбырын тартып жатқан мердігер өзінің құқығына кіреді бұзған нәрсені қалпына келтіруге. Қазір сызбалардың бәрін көтеріп жатырмыз, сол кезде су тартылған. Соның бәрін көтеріп, қайттан қалпына келтіруге осы қараша айының соңына дейін деп келісілді уже. Бәрі дұрыс болған жағдайда тез арада қосып отырсамыз. Түркістан облысының тұрғындарын таза ауыз сумен қамтуға 24 миллиард теңге бөлінген. Жергілікті билік биыл жыл соңына дейін 155 ауылды тіршілік нәріне қосамыз деп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Талдықорғандағы оңтүстік шығыс ықшам ауданының тұрғындары балаларымыз
тоққа түсеме деп қауіптенеді. Өйткені өз күшімен тартқан электр желілері салбырап, бағаналары қисайып кеткен, тіпті тоқ жүргізілген сым темір бірінің қорасына, келесінің қоршауына тиейін деп тұр. Одан бөлек көпшілік арық жүйесінің бұзылып, бау-бақшасын суара алмай қалғанына наразылы. Жолдың нашарлығы және ауыз су проблемасы да өзекті болып тұр. Көкейкесті мәселесін бірнеше жылдан бері шеше алмай жүрген қалалықтар арнамызға хабарласып базынасын айтты. Біздің түсіру тобымыз барғанда көпшілік қала әкімінің атына арнайы хат жазып, мәселені тездетіп шешіп беруін талап етті. Су, свет, канализация, арық, жолды мәселесі. Сон бәрі сол осын ішінде. Сонге мұна жердегі мұна біздің остановканың проблемасы. Түніменен жастар осы жерде болады, жаздай осы жерде немерелермен шығудың өзі бір қорқынышты жағдай болды. Бұл мәселені біздің арнаның аймақтағы тілшілері де басты назарға алған, өзекті жайтты толыққанды мәліметті кешкі қорытынды жаңалықтарында айтамыз. Батыс Қазақстан облысында жылу тарифі қымбаттауы мүмкін. Монополист қызмет құнын 15%-ке өсіруді ұсынды. Қазіргі баға осыдан 5 жыл бұрын бекітілген. Келісім шарт мерзімі биыл аяқталады. Коммуналдық кәсіпорын өкілдері қаржылық қиындықтар болып жатқанын жеткізді. Мекеменің газ таратушы компанияға берешегі 600 миллион теңгеден асқан. Қызметкерлердің жалақысын көтеруге де мүмкіндік жоқтығын алға тартып отыр. Ұсыныс облыстық қоғамдық кеңесте талқыланды. Онлайн жиында мәселені шешудің екі жолы қаралды. Алғашқысы коронавируспен күрес шараларының аяқталғанынан күту, ал кейінгісі әлеуметтік сұранысты ескерместен қызмет бағасын көтеру. Соның бірінші ұсынысы қоғамдық кеңестің мүшелерімен бекітілді. Енді тек айтатын жайт, қоғамдық кеңестің жаңа шешімі ол ұсыныс ретінде болады. Ары қарай басқа мемлекеттік және коммуналдық мекемелерінің жаңа іс-қимылын күтеміз. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданында тұратын көп балалы әке шейттей бала шағаны жалғыз өзі бағып қағып отыр. Алайда жарығы жиі өшіп, интернеті жоқ тау ішіндегі Қарабұйрат ауылында қыстай тұрақтап қалу қиын дейді ол. Бес баласымен аудан орталығына көшкісі келген әке өтінішін біздің тілшілеріміз тыңдап қайтты. Шалғайдағы ауылдан оралған Болат Көкенайұлының репортажына назар салыңыздар. Үржар ауданына қарасты Қарабұйрат ауылында 250-ге жуық халық тұрады. Адал еңбегімен отбасын асырап, дала төсінде комбайн, трактор тізгіндеп ел қатарлы өмір сүріп жүрген Сейсенбай Қонақаев былтыр күзде өмірлік жарынан айрылыпты. Алайда шиеттей бала шағаны жетімсіретпеймін деп интернатқа да басқа мекемелерге де бермеген. Ешкімге тәуелді емес болатын сөздің шыны керек. Мен өзім көз болсын, көктем шықты болды, мен жұмыс істей білетін мен. Комбайным болсын, тракторым болсын, маған бәрібір. Айтулы кеудемде жаным бар, жұмыс жасай беремін. Мынау міне үшінші группа инвалидтің ұлым міне. Міне. Бала деген өзі қиын. Біз кішкене шеттеп шығып кетсең, не ауырып қалады, не бірдеме көрініп қалады, алаңдап отырасың. Бұрынғы үй апатты жағдайда болғандықтан мына екі бөлмелі баспананы аудан әкімдігі демеушілердің көмегімен 400 мың теңгеге сатып әперіпті. Ауылдағы тіршілік белгілі, отын жарып су кіргізу керек. Екі бала оқушы, кішкентай екі қыз мектепке әлі бармайды. Ер азаматтың қазір үйден шығуда мұң болған, бар табысы мүгедектік үшін алатын жәрдемақы. Атаулы әлеуметтік көмектен де қағылған. Алда қылышын сүйреп қыс келеді. Балалар ауырып сырқаса жол қатынасы да қиын. Аудан әкімдігіне осы мәселелерді айтып бірнеше рет барыпты. 7 жол бардым. Қайтарып береді есіктің алдынан. Қайтарып береді. Өзім шақырамыз деп. Біз сияқтыларды дақ көріп барып неге бермейді. Мен соған қайран қаламын мен. Ішім толып қанжылайды. Әкеміз осы ананың орнына ана болып, әкенің орнына әке болып отырған кісі. Жасы да бір талаға келді өзі. Қиналмайтындай отыны бәрі ішінде, жылу болса, су бәрі ішінде, үй болса деп сұраймыз. Ең басты осы тілегіміз жерде қалмасын. Бауырларым аман болса екен деп тілеймін. Бәрі жақсанда еш таршылық көрмесе екен деп. Меруерт Семей қаласындағы колледждердің бірінде оқиды. Қазір сабақтар онлайн өтіп жатыр, ал Қарабұйратта интернет мәселесі ол да шешілмеген. Біздің түсірілімнен кейін бұл мәселе туралы құлағдар болған жергілікті атқамінерлер ертеңінде осында арнай келді. Жағдайды өз көздерімен көріп, көп нәрсеге қанықты. Бүгін тауға қапалақтап қар жауып тұр. Әппақ қармен бірге ақ ниеттерде қабыл болған сияқты.
Олар мұратына жетіп, бақытты өмір кешіпті деп аяқталатын қазақ ертегілер сияқты. Біздің репортажымызда оң нәтижемен аяқталған сияқты. Оған куә мына сұхбат. Бүгін міне Қарабират ауылындамыз. Шешек ағамыз дүйінде бүгін болдық. Барлық жағдаймен таныстық. Осы жағдайды ескере келе аудан әкімі бұл кісі көп балалы әке болғандықтан осындай жағдай болғандықтан шұғыл шешім қабылдады. Ұржар ауылынан бұл кісіге баспанамен қамтамасыз етіп, баспанамен емес, только жұмыспен, бұл кісі мықты механизатор екен, жұмыспен қамтамасыз, балаларына балабақша, мектеп, соның бәрі кешенді жұмыс атқарып жатырмыз. Осы сұрақты шешу үшін. Болат Көкенайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданынан. Жаханнан бірер ақпар. Пәкістанның діни мектебінде болған жарылыстан 7 адам қаза тапты. Мерт болғандардың арасында балалар да бар. Тағы 50-ге жуық түрлі адам түрлі жарақат алған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша жарылыс Пешавар қаласында болды. Бәзбіреулер ішінде жарылғыш заты бар сөмкені ғимарат ішіне тастап кеткен. Қазір болған жайтқа қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталды. Ақшының Калифорния штатында орман өртінен 60 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Мамандар оларды арнайы лагерлерге орналастырған. Билік өкілдерінің айтуынша, өткен тәулікте аймақта 800 гектар орманды алқап күлге айналды. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін қатты жел кедергі болып тұр. Синоптиктердің болжамы да көңіл көншітпейді. Айтуынша, алдағы күндері желдің екпіні сағатына 130 шақырымға дейін жетуі мүмкін. Айта кетсек, биыл Калифорния штатындағы орман өрті 1,5 мың гектар жерді тып-типыл етті. Вьетнамға Молаве тайфуны жақындап барады. Жергілікті билік тұрғындарды эвакуациялау туралы шешім қабылдады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша шамамен 1 миллион 300 мың адам қауіпсіз жерге көшуі тиіс. Бұл шараға әскерлер де тартылған. Қазір желдің екпіні сағатына 125, ал кей жерлерде 150 шақырымға дейін жетеді. Айта кетейік, кеше тайфун Филиппиннің Лусон аралында құйындатты. 11 ауданда нөсер жауын жауып, арты тасқын мен лай көшкініне ұласты. Апаттан 3 адам мерт болып, 13 тұрғын із-түзсіз жоғалды. НАСА ғалымдары айда судың молекулаларын тапты. Бұл туралы ғарыш агенттігінің өкілдері хабарлайды. Сұйықтық София атты ұшатын инфрақызыл телескоптың көмегі арқылы айдың жарық түсетін бөлігінде анықталған. Бұған дейін сарапшылар су тек көлеңкелі жақта бар деп есептеген болатын. Болжам бойынша ондағы су мұз күйінде болуы мүмкін. Енді америкалық астронавтар айға 2024 жылы оралып, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізбек. Әзірше су сапасын әрі қандай кейде екен таппас пайту қиын. Сондықтан алдымен айға роботталған аппараттарды жүреміз. Кейін ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін мамандар аттанады. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм, алдағы сағаттарда қайта жүздескенше.